Сәлем оқушылар, видеоға лайк басып, коммент жазып, каналға тіркеліп кетіңіздер, видеоны достарыңызға таратыңыздар. 9 сынып физика 4-ші тоқсанға арналған БЖБ 3 әлемнің қазіргі физикалық бейнесі. Әлем дегеніміз не? Әлем дегеніміз уақыт пен кеңістік бойынша секс және өзінің даму процесінде материя қабылдаған нысандары бойынша ақыры жоқ сан алуан бүкіл бар материялық дүние. Әлемнің кеңеюі мен дамуы қашаннан басталады және неліктен? Әлемнің эволюция моделі бойынша әлемнің ұлғаюы оның қайтадан сығылуымен алмасады, әлемнің дамуы тоқтайды. Ал басқа бір болжам бойынша метағаламның ұлғаюы бірнеше миллиард жылдардан кейін сығылуға алмасады. Содан кейін қайта ұлғаю бастайды. Үшінші бір гипотеза бойынша әлемнің ұлғаюы мәңгі жалғаса береді. Келесі. Әлемнің ұлғаюын кім зерттеген? Бізде Хаббл деген ғалым зерттеген. Әлемнің ұлғайып бара жатқандығын қалай білуге болады? Сипаттап жазыңыз. Әлемнің кеңею процесінде заттардың тығыздығы және сәуле шығаруы, температуралар төмендейді. Температура 4000 кельвинге жеткенде сәуле шығару заттармен әрекеттесуін тоқтатты. Сөйтіп олардың әрқайсының эволюция өз бетінде жүрді. Әлемнің кеңеюінің басталғанда шамамен миллион жыл өткен соң тұрақты атомдардың қалыптасу уақыты келді. Ракеталар жер бетінен жиі ұшырылуда. Ракетаның қоршаған ортаға ықпалының артықшылығы мен қауіптілігін бағалаңыз. Артықшылығы: ракета табиғи қажеттілікті қамтамасыз ететін таңғажайып құбылыс. Ғылым мен техниканың жетілуі, өндірістің қарқындап дамуы, жерасты қазба байлықтарын кеңінен пайдалану, транспорт түрлерінің көбеюі. Қауіптілігі: климаттың өзгеруіне, ауыл шаруашылық өнімдер өнімділігінің төмендеуіне және халықтың денсаулығының нашарлауына әсерін тигізеді, ағзалардың тіршілік ету қабілетін төмендетеді. Осымен БЖБ талдауы аяқталды. БЖБ талдауы ұнаса каналға тіркел, лайк басып, все қоңыр ортасын басып қой, видео сабақ достарына тарат.